Тонзиллит – бұл жұтқыншақ пен таңдайдың бір немесе бірнеше бадамша бездерінің жергілікті қабынуымен көрінетін жұқпалы инфекциялық ауру. Тонзиллиттің себептері. Тонзиллиттің себебі вирустар мен бактериялар болып табылады. Инфекция ауа тамшылары немесе тұрмыстық қатынас арқылы жұғады. Көбінесе тонзиллиттің себебі ауыз қуысының инфекциясы, ол кариозды тістер, мұрын маңы синустарының қабынуымен де болады. Тонзиллит тудыратын вирустардың ішінде бірінші орында аденовирус, парагрипп вирусы, риновирус, респираторлық синцитиалды вирус, Эпштейн-Бар вирусы және Коксаки-Б энтеровирусы тудырады. Негізгі бактериялық қоздырғышы бета-гемолитикалық стрептококктың А тобы болып табылады. Сондықтан тонзиллитті ангина деп те атайды. Басқа микроорганизмдердің әсерін жоққа шығаруға да болмайды. Олар микоплазмалар, хламидиоздар, спирохеталар. Бұл жағдайда ауру Симоновский Плант-Винсент ангинасы деп аталады. Дифтерия таяқшасы коринобактериум дифтерии жұтқыншақтың және бадамша бездерінің қабыну кезінде пайда болатын қауіпті инфекция дифтерияны тудырады. Саңырауқұлақтарда бадамша бездерінің қабынуының негізгі себебі болуы мүмкін. Аурудың жіктелуі. Тонзиллит жедел немесе созылмалы түрде жүреді. Жедел тонзиллит лимфаденоидты жұтқыншақ сақинасының бір немесе бірнеше компоненттерінің, көбінесе таңдай миндалиндерінің жедел қабынуы түріндегі жергілікті көріністері бар жалпы жедел инфекциялық аллергиялық ауру. Созылмалы тонзиллит жалпы инфекциялық аллергиялық реакциясы бар бадамша бездерінің тұрақты созылмалы қабынуы. Тонзиллиттің белгілері. Инкубациялық кезең толығымен вирустың немесе бактериялардың қасиеттеріне, сондай-ақ адамның иммунитетінің күйіне байланысты. Стрептококкты жұқтырған кезде ол ең көп дегенде 5 күнге созылады. Бірақ көбінесе ауру бірнеше сағат ішінде дамиды. Ангина түрлері катаральды, лакунарлы, фолликулярлы, жаралы, мембранозды. Науқас шағымдары тамақ ауруы, әлсіздік, бас ауруы, дене қызуының көтерілуі, қалтырау, тәбетінің төмендеуі, катаральды ангина, жану сезімі, ауыз қорғауы, тамақ ауруы, жұтыну кезінде күшейетін тамақ ауруы, субфибрилді дене қызуы, әлсіздік, ысыну, бас ауруы. Фолликулярды тамақ ауруы. Тамақтың ауыр ауруы, жұтқанда күрт күшейеді. Ауырсынудың құлаққа қарай таралуы, дене температурасының 38-40 градусқа дейін жоғарылауы, жұтынудың қиындауы, интоксикация белгілері, бас ауруы, әлсіздік, қалтырау, кейде бел мен буындардағы ауырсыну. Лакунарлы тонзиллит, фолликулярлы тонзиллит сияқты, бірақ одан да ауыр өтеді. Фарингоскопиямен қарағанда не көреміз? Катаральды тонзиллит кезінде диффузды гиперемия және таңдай бадамша бездерінің ісінуі. Фолликулярлы тонзиллит, диффузды гиперемия, бадамша бездерінің инфильтрациясы және ісінуі, бадамша бездерінің бетінде сарғыш ақ реңді дақтардың болуы. Лакунарлы тонзиллит, таңдай бадамша бездерінің гиперемиясы және ісінуі, бадамша бездерінің беті әртүрлі пішіндегі іріңді тақталармен жабылған. Пальпацияда мойын құлақ маңы және жақ асты лимфа түйіндерінің ұлғаюы және ауырсынуы болуы мүмкін. Құрметті көрермендер, тонзиллит ауруын уақытында емдемесеңіздер, оның асқынысы ауыр ауруларға алып келуі мүмкін. Сондықтан да жергілікті дәрігеріңізге қаралып, уақытында емделулеріңізді сұраймыз. Дендеріңіз сау болсын.